Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз A Paralympic Champion. Learning Objectives. Read with some support a limited range of short fiction and non-fiction texts. Respect differing points of view. New vocabulary. Жаңа сөздер. Алдағы мәтінді түсіну үшін сендерге көмектесетін кейбір сөздер бар. Осы сөздерді қарап, аудармаларын еске сақтап алуға тырысыңыздар. Осы сөздер мәтінде кездесетін болады. Disability – мүгедектік. Athlete – атлет. Frequently – жиі. Wheelchair – мүгедектер арбашасы. Racing – жарыс. International competition – халықаралық сайыс. Successful – жеңісті, жемісті, сәтті. Prepare – дайындалу. Distance – арақашықтық. Immediately – жедел, normally – әдетте, unfortunately – өкінішке орай, compete – сайсу, Athens – Афина, luckily – бақытқа орай. Мына тапсырмада сіздерде FAQs – сұрақтар бар, 7 сұрақ сол жақта, және оның жауаптары бар, 7 әріп оң жақта. Сіздердің тапсырмаңыз сұрақтар мен жауаптарды сәйкестендіру. Ол үшін істейміз. Бірінші сұрақты оқимыз, аударамыз. Сосын жауаптардың ішінен осы сұраққа сәйкес келетін жауапты іздейміз. Ол үшін де біз жауаптардың барлығында аударуымыз керек. Манағы біздің сөздер осы мәтінді, осы жауаптарды аударғанда көмегін тигізеді. Енді келесі тапсырма. Осы манағы интервьюға байланысты мындағы 6 сөйлемге сендер true, шындық немесе false, жалған деп қоясыздар. Мысалы, бір сөйлемді оқисыздар, аударасыздар. Сосын ол сөйлем шындық па, әлде жалған ба? Соған байланысты T әрпін true, шындық, немесе F әрпін false, жалған деп қоясыздар. Үй жұмысы Students Book, page number 122, exercises 1 and 2. Үй жұмысы кітаптың 122-ші бетіндегі бірінші және екінші тапсырмалар. Бірінші тапсырмада look at the adjectives in the box, make them into adverbs деген. Мұнда бізде сын есімдер берілген. General, surprising, traditional, typical, usual. Сіздер осы сын есімдерден үстеу жасау керексіңдер. Ол үшін сын есімнің соңына L, Y әріптерін қосу керек. Мысалы, general, generally. Міне, соңындағы ли, L, Y әріптері қосылған. General, generally. Тағы мысалдар айтайын. Musical, musically. Bad, badly. Cheerful, cheerfully. Екінші тапсырма. Сын есімдерден үстеу жасап болған соң, солардың төртеуін алып, сөйлем құрастырамыз. Төрт сөйлем. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.